Құрметті менің таныстарым, достарым, даже бір рет көрген адамдар мені ауызашарға шақыра беруге рұқсат. Бүгін өзім ашайын. Ертеңнен бастап шақырсаңыздар болады. Тездетіңіздер. Любой күні, любой жерге барып беремін. Сауапқа кенеліп қалыңыздар. Осындай шақыру билеттерінің қалай жасалу жолын білмей жүрсеңіз, онда менің осы Алтынайский ютуб арнамның «Плейлисты» бөліміне барсаңыздар, «Шақыру билеті» деген бөлек плейлист тұр. Сол жақтан осындай билеттердің жасалу жолын қарайсыздар. Арнаға жазылғаныңыз үшін тегін мынандай қазақ тілді танитын шрифттарды беретін боламын. Конверт шақыру дейсіз ба, сайт шақыру дейсіз ба, барлығы осы жақта бар. Өзіңізге қажетін алып, жаратып, мысалы, мынау конверттің барлығын өзіңіз қолдан жасаймын десеңіз, мінекей, бірінші бөлім, екінші бөлім деп қойған болатынмын. Ал егер артқы фонындағы осындай конверт дайын немесе басқа да футаждарды аламын десеңіз, онда менде осындай бөлек «Футажи» деген канал бар. Сол жақта дайын осындай видеофондар бар. Сіздердікі тек текстін жазу үйрен. Мен жаңа каналдағы үйреткен видеолардан қарап, текстін жазып, өздеріңіз екі үш видеоны бір біріне қосып дегендей, әрлеп, сәндеп ала аласыздар. Бұл каналға доступ менде бар жоғы 2000 теңге. Сізде доступ мәңгілікке қалады және мен жаңаларын қосып отыратын боламын. Ақпарат алу үшін менің Инстаграм директіме немесе WhatsApp номеріме жазсаңыздар болады. Описание бөлімінде жазылып тұр.